Түркістан облысының бірнеше аудандары мен қалаларында азық-түлік бағасы күрт өскен. Осыған байланысты облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев бірнеше басқарма басшыларына бағаны тұрақтандыруды тапсырды. Бақылаудың жоқтығынан орын алып отырған жағдай енді қалай шешіледі? Сюжеттен көрейік. Түркістан облысы бойынша бағаларды тұрақтандыру мақсатында сауда орындары және сауда базарларымен 540 меморандумға қол қойылған. Алайда аудан қала әкімдіктері тарапынан баға тұрақтылығын қамтамасыз етуді қадағалап, бақылау жүргізілмеуінен біршама азық-түлік бағаларының өсімі байқалып отыр. Атап айтқанда, Түркістан Кентау қалаларында, Бәйдібек, Созақ аудандарында тауардың бірнеше түрі бойынша бағаның өсуі анықталды. Осыған орай облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев барлық жауапты басшыларға халық көп тұтынатын тауарлардың бағасын тұрақтандыруды тапсырды. СПК арқылы 24 қарашада комиссия өткізіп, 400 тоннадан астам біз тауар алатын болдық. Басқа облыстардың әкім орынбасарларымен сөйлесіп, арзандатылған тауарларды қамтамасыз етеміз. Сонда 15-іне келеді тауар. 15-нен бастап Түркістан қаласында 4 жылжымалы газель арқылы базарлардың жанына қойып, әлеуметтік маңызы бар тауарларды арзан қып сататын боламыз. Бағаны тұрақтандыру бойынша жұмыс жасаймыз. Өңірде әлеуметтік сұраныстағы 19 түрлі азық-түлік тауарларының бағасы бақылауға алынған. Бағаны тұрақты сақтау үшін облыстық тұрақтандыру қоры сауда орталықтарына тауарларды жеткізіп отыр. Халық күнделікті тұтынатын тауарлардың бағасын тұрақтандыру мақсатында бірқатар іс-шаралар қолға алынуда. Ағымдағы жылдың 28 наурыздан бастап бағаны тұрақтандыру бойынша құқық қорғау, қадағалау органдары мен жергілікті атқару органдарының өкілдері кіретін мобильдік топ аудан, қалалар, базарлары, супермаркеттер мен сауда нысандарының жұмысын бақылау жүргізуде. Нәтижесі Түркістан облысындағы 55 әмбебап сауда базарына, 120 сауда үйіне және 1548 дүкендерге рейдтік шаралар жүргізіліп, әлеметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағаларын арнайы көтеріп, жолсыз сауда жүргізген 930 кәсіпкерге қолданыссыз заң аясында ескертулер мен нұсқамалар берілді. Облыс бойынша амат бағаларын тұрақтандыру мақсатында сауда орындары мен сауда базарларымен 523 меморандумдарға қол қойылды. Қабылданған шаралар нәтижесінде Яссы наубайханасы Түркістан қаласындағы сауда орындарына күнделікті 30 мың дана бірінші сұрыпты нан жеткізіп, 70 теңгеден сатылуда. Тұрақтандыру қоры тауарларының есебінен Түркістан қаласында орналасқан 14 әлеуметтік дүкен және 5 сауда үйлерінде күнделікті 17,6 тонна өнім сатылуда. Сондай-ақ айналмалы схема механизмі аясында облыстағы 5 кәсіпкерлік субъектілеріне 115 миллион теңге қайтарымдық шартпен әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағаларын тұрақтандыру мақсатында қарыз беріліп, нәтижесінде 870 тонна әлеуметтік маңызы бар тауарлар сатылуын қамтамасыз етуде. Базардағы азық-түлік бағаларының құбылып тұратынын ескерген облыс басшылығы кәсіпкерлер мен әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасын негізсіз көтермеу жөнінде жиын өткізіп, ортақ келісімге келген. Облыстық ауыл шаруашылық басқармасы мен аудан әкімдіктерімен бірлесіп 22 қыркүйектен бастап апта сайын жәрмеңке өткізіп жатырмыз. Қазір халық үйреніп қалды. Әр график бойынша суббота күндері, жексенбі күндері екі ауданнан өткізіп жатыр. Базардың қасында осы арнайы халықта үйреніп қалған. Қазір енді келесі аптада, осы аптада Жетісай, Отырар аудандары, одан кейін Ордабасы, Шардара, желтоқсан айының аяғында Сайрам мен Төлебе және 2-3 қаңтарда Қазығұрт, Түлкібас аудандары график бойынша өткізеді. Бұл өз кезегінде бізде мына 22 қыркүйектен бастап біраз бағаларды сол қалпында ұстап тұруға мүмкіндік берді. Арнайы мобильді топ бағаны күнделікті бақылауда. Өңірлік тұрақтандыру қоры арқылы баға сұрату тәсілімен қосымша 403.4 тонна азық-түлік тауарлары сатып алынды. Жанар Әуез, Бағлан Оразбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.